Ассаламу алейкум, достар! Бүгін сүтті қыз тортын дайындаймыз, яғни молочная девочка торты. Ол үшін бізге сары май, қопсытқыш, жұмыртқа, қойылатылған сүт, шым-шым тұз және ұн қажет. Жұмыртқамызға шым-шым тұзымызды салып, жақсылап миксерлейміз. Үстінен қойылатылған сүтімізді құйып, тағы да араластырып аламыз. Құрғақ ингредиенттерімізді өзара араластырып, сұйық массамызға електен өткізіп, қосамыз. Және бір миксерлейміз. Соңынан ерітілген сары майымызды қосып, жақсылап миксерлеп шығамыз. Жан-жағында қалып кеткен жері болса, лопатканың көмегімен тағы да жоғарыдан төмен қарай араластырып жібереміз. Пергамент қағазына диаметрі 22-24 сантиметрлік дөңгелектер сызып аламыз. Қамырымыздан 3-4 қасық салып, жақсылап бәлік жетін бірдей қылып тегістеп салып шығамыз. Қызып тұрған пеште 180 градуста 4-5 минут қызарғанша пісіріп алу керек. Достар, егер де сіздер менің каналыма әлі тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, пікірлеріңізді қалдырсаңыздар болады. Сіздердің пікірлеріңіз мен үшін өте маңызды. Біздің бисквиттер дайын болды, оларды енді суыту қажет. Суыған соң бисквиттерді бір-бірін үстіне қоймаңыздар, себебі жабысып қалуы мүмкін. Барлық бисквит бірдей болу үшін осындай формамен басып, бірдей формаға келтіріп аламыз. Достар, видеоның толық рецепті описанияда болады. Крем жасау үшін бізге творожный сыр, сливки, және қант ұнтағы қажет. Крем жасаған кезде сливки мен творожный сырымыз міндетті түрде мұздатқыштан шығу керек. Сливкиімізді миксердің ең жай оборотынан бастап, кішкене қоюланғанша миксерлейміз. Сүтті қыз тортына сіздер қалаған кремдеріңізді қолдансаңыздар болады. Маған осы творожный крем қатты ұнайды, сондықтан мен оны пайдаландым. Кішкене қойланды, енді қант ұнтағымызды қосып, жақсылап араластырамыз. Творожный сырымызды арасында іртіктер болса, бір араластырып, сонан соң
сливкиімізге қосқан дұрыс. Бәрлігін жақсылап қойы крем шыққанша миксерлейміз. Креміміз дайын болды, енді торт жинауға кірісеміз. Ең түбіне кішкене кремнен жағып, бетіне бисквит қоямыз. Кремнен 2-3 қасықтан салып, барлық шетін бірдей қылып тегістеп шығу керек. Ыңғайлы болу үшін мен кольцо кигізіп қоямын. Барлығын осы видеодағыдай жасап шығамыз. Ең бетіне де кішкене кремнен жағып, тегістеп шығамыз. Кольцомызды абайлап шешеміз, және қалған кремімізді торттың шет-шетіне жағып, барлық шетін тегістеп шығамыз. Торты сәндеу үшін мен осы бисквиттердің шетінен қалған крошкаларын майдалап үгітіп, осылай шетінен сәндеп шығамын. Сіздер өздеріңіздің қалаларыңыз бойынша сәндесеңіздер болады. Қалған кремімізден осылай сәндеп шығамыз. Және қалауларыңыз бойынша жемістермен сәндеп әсемдесеңіздер болады. Тортымызды дайындап болды, қол осында әдемі болып шығады. Достар, сүтті қыз тортымыз дайын болды, ол өте нәзік, және өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Егер сұрақтарыңыз бар болса, комментария бөлімінде сұрап, көрсеңіздер болады. Міндетті түрде жауап беремін. Видеода көріп тұрғандай, бұның қолдары өте нәзік, жұмсақтығын. Сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес.
Достар, сау болыңыздар!